Жаңағы қазіргі таңда футбол ойыны болып жатыр деп ақша тігеді, бокс болып жатыр деп ақша тігеді. Бір таксисті көрдік, алдында отырған едім, мынау Геннадий Головкин шығады деп, өзінің табатын айлығы кішкене 100 мың шығар, сол шығады деп не тігіп жүрген, 50 мың теңгесін тігіп жүрген ғой, айлығын тең жартысын. Сөйтіп ұтылып қалған. Адам нендей азартты болып кеткен, өзінің тең жартысы айлығын тігіп жеріп жатырды. Тіпті мынандай оқиға болған екен бізде. Бір кісі анау баласын үйлендірейін деп тойының ақшасын не істеген? Гена деп тігіп жіберген. Бірнеше миллиондаған ақшанды. Соны ұтылған, кейін жұрттан ұят, туған туыс бауырлардан ұят, асылып өлген кейін. Міне осы байқалған оқиға біздің аумақта. Яғни бір адам ойламасын о жерге барған кезде, мен ұтып жатырмын. Сен ұтып жатсаң, 10 адам, 100-деген адамдар ұтылып, сен біреулердің қайғысынан келген ақшада ол. Сен бейне бір ақшаны жеп, біреудің қайғысына қалып отырсың да сен. Біреудің қайғысынан тапқан ақша ешқашан саған бақыт әкелмейді. Міне ол солай келіп жатқан ақша. Екіншіден, сол бір еркектер не істемейді? Баласына бір ойыншық әперуге жарамайды. Баласына бір киім-кешек әперуге жарамайды. Әйеліне, анасына гүл әперуге жарамайды. Оларды бір жақсы жерге апаруға жарамайды. Туған туыс бауырларына да ақша жағынан көмектесуге жарамайды. Не ел жұртқа көмектесейін деп, не мешітке келіп садақа беруге де жарамайды. Бірақ ана нәпсінің қосып кеткенін қараш, айлығының тең жартысын апарып, соған салып жіберуге жарайды.